енді осы және өзгеде жаңалықтар жөнінде толығырақ Нәтишелі жұмыспен қамту және жаппай кәсіпкерлікті дамыту бағдарламасы өңірде қалыпты жүргізілмей жатыр сондай ақ жұмыссыздарды жұмыспен қамту белсенділігі де төмендеп кеткен оған қоса мемлекеттік бағдарламалар жайында насихат жұмыстары төмен аймақ басшысы аппарат жиынында жергілікті әкімдер мен сала басшыларының жұмысын қатаң сынға өткен жылы кәсіпкерлік пен ауыл шаруашылығына бюджеттік қаражаттан 21 миллиард теңгеден астам қаржы бөлінді ал қалаларда биыл шағын несиеге бір миллиард теңгеден жоғары қаражат берілді дегенмен өңірде жұмыссыздық деңгейі төрт бүтін оннан тоғыз пайыздан бес пайызға өсе түскен мемлекет қаржысы дұрыс жұмсалмай ауаға ұшып жатыр ауыл адамдары мемлекеттік кәсіпкерлікті қолдау бағдарламаларын білмейді бәлкім жергілікті шенеуніктердің өздері де ол туралы хабарсыз болуы мүмкін дейді облыс әкімі разъяснительныя работа түсіндіру жұмыстары өте нашар әсіресе ауданда халық бағдарламаның не екенін білмейді егер халық білмесе сіздер жұмыс атқармай жатсыздар жергілікті елді мекендерде әкімдермен бірлесе жұмыс істеңіздер кәсіпкерлік басқармасы басшысының айтуынша моно қалаларда шағын несиенің максималды сомасы 18 миллион теңге сыйақы мөлшері жылына 6 пайыз болады сәуірде 273 миллион теңгеден астам қаржы даму қорына аударылды даму қоры кәсібін енді бастаған кәсіпкерлерге несие алу үшін 85 пайызға дейін бизнесін жүргізіп жатқандарға елу пайызға дейін кепілдік береді бүгінде жылдық соманың жиырма сегіз пайызы игерілген екі мың он жетінші жылы ауылдағы кәсіпкерлікті дамытуға үш миллиард теңге бөлінді данное направление охватывает шағын несие бойынша түсіндіру жүргізу жұмыстары ақпан айынан басталды жалпы саны 500 адамды қамтыған жоғарғы оқу орындарында ағарту шаралары атқарылуда жұмысын жаңа бастаушыларға бизнес жоспарын жасауға көмек беріледі бағдарлама аясында өңірде жұмыссыздар жұмылдыру белсенділігі төмен мемлекеттен субсидияға мол қаржы бөлінгенімен өнім көлемі аз өндіріледі салық өндіріс көлемі жұмыс орындары бойынша қайтарым қандай екен жан жақты зерттеу керек облыс әкімі экономика және қаржы басқармасына бір апта көлемінде мемлекеттік қолдаудың тиімділігі жайлы толық ақпарат дайындауын тапсырды жаңабек наров олжас ғаббасов дастан шанин бірінші қарағанды телеарнасы